Төлеген Өмірсағұлы. Бейресми жолмен шетелде діни білім алғысы келетін жастар үшін арнайы оқу орны ашылды. Бұл туындаған мәселе Ақтөбе облысы аумағынан теологиялық білім алу үшін шетелге шығатын азаматшалар, азаматтар бастама өте көп. Инициатива дейміз ғой. Шетелге шыққымыз келеді, насихат көп. Қазіргі таңда 20-дан үстін шетелде оқып жатқан азаматтар бар. Мен ресми оқуға кеткен азаматтар туралы айтып жатқан жоқпын. Кәдімгі ресми емес, өздерінің еріктерімен қонақ визасын алып, шетелге шығып кетіп, сол жерде түрлі хузраларда оқып жүрген 20-ның үстінде азаматтар бар. Осы азаматтардың насихаттауы болса керек. Шетелге шыққысы келетін жастар өте көп. Осы жастарға біз не ұсына аламыз? Осындай бізде орталықта мәселе көтерілді. Бұл енді орталық деп атқанымыз, администрация айтып отырам. Бұл жерде әкімшілік бар, құқық қорғау органдары бар барлық. Осы шетелдегі діни оқу орындарына балама ретінде бір нәрсе ұсыну керек болды бізге. Осыдан туындаған нәрсе. Одан кейін арнайы 4 адамнан тұратын делегация құрылып, сол Қазанның өзі, Нижний Новгород, Москва, ана бүкіл сол территориялардың бәрін айналып, сол жерде оқу орындарын бәрін қарадық. Ішіндегі көзімізге, жүрегімізге жақсы келген нәрсе, бұл сол Қазандағы Ресей Ислам Ұйымы. Базасы бар, 5000-нан астам кітапхана қоры бар, 300-ден астам мұғалімі бар, оның ішінде 50-ден астам жоғары дәрежедегі, теологиялық жоғары дәрежедегі мамандары бар, қаншама монографияның, кітаптардың жаңағы авторлары. Одан кейін Сакай программасы арқылы дистанциондық жүйеде, қашықтан оқыту жүйесінде мүмкіншілік бар. Ол жерде оқытылатын сабақтар, оның бағдарламасы, ол жердегі әдебиеттер бар нәрсесін бар толықтай қарадық, зерттедік. Осы нәрсені өзімізге алуды жөн көрдік. Келгеннен кейін жалпы осы нәрсенің барлығын облыстың басшылығына түсіндірдік. Осыменен 2014 жылы 20 маусым күні Ақтөбеде Абу Ханифа Орталық Азияның рухани мұрасы деген тақырыпта үлкен халықаралық конференция өткіздік. 400-ге жуық адам қатысты, 28 мемлекеттен адамдар келді. Осы конференцияда арнайы сол Ресей Ислам институтының делегациясын шақырып, осы жерде екі жақты келісім шартқа қол қойып, осы қазіргі таңда 25 студентті қабылдадық. Бірінші курста 25 студент әртүрлі категорияда. Арасында біздің өзіміздің имамдарымыз бар, кәдімгі дін мамандарын дайындау. Арамызда көбінесе әйел адамдарды алуға тырыстық. Өйткені қазір қоғамда әйел мәселесі өте көп. Жаңа неке туралы мәселені қазір тағы да тоқталып айтармын. Некеге байланысты мәселелер тек қана Ақтөбеде бар деп айтпаймыз. Жалпы қоғамда бар. Біз қазақ біз ғой, дүниемен, елменен, Қазақстан бар жермен араласамыз. Қайын жұртымыз басқа жақта, нағашыларымыз басқа жақта. Біз өзіміз осы салада жұмыс жасағаннан кейін сол елді мекенге барғанда сол діни ахуалды қараймыз. Бұл тек қана батыста ғана бар, қалған жерде жоқ деген нәрсе дұрыс емес нәрсе. Неке мәселесі бұл мүмкін дүниеде бар шығар, бірақ енді біз Қазақстан азаматы ретінде Қазақстанда қазір өршіп тұрған мәселелердің бірі. Осы мәселеде ер адамдарға түсіндірерміз, әйел адамдарға түсіндіру қиын. Әйел адамдарды бір жерге жинау қиын. Олардың психологиясын сезіну қиын, әртүрлі жағдай болады. Біз ер адамбыз, біздің табиғатымыз мүлде басқа. Әйел адамдарға керек нәрсені дөп басып уақытында айта алмауымыз мүмкін. Осы үшін әйел теологтардың тапшылығы. Сол үшін белгілі бір дәрежеде әйелдерді жинадық. Одан кейін арасында жаңағыдай көзқарастағы өзіміз уәде берген шетелге шығып нағыласын. Сенде қазір базовый ілім жоқ. Саған кім көрінгеннің артына ересің. Отанға оралғаннан кейін елмен сыйыса алмауың мүмкін. Сол себептен сен әуел осы жерде негіздерін дұрыстап ал. Исламның негізгі қайнарларын дұрыс түсініп ал. Өзіңнің іргетасыңды осы жерде қалап ал. Одан кейін білімді жетілдіру мақсатында кез келген шетелдің бар жеріне шықсаң болады. Арнайы мүфтият оған Мысырға, Түркия мемлекетіне жолдама бере алады. Осы мақсатта 29 студент қабылдадық. 4-еуі ақылы бағытта оқиды. Бұл жерде ислам журналистикасы, ислам экономикасы және теология мамандығы бойынша. 4 азамат енді өз ыждахаттылығы менен ақылы бөлімге түскен. Қалған 25 студентті облыс әкімшілігі тарапынан қаржыландырамыз. Қаржыландыру деген сөз енді бюджеттің ақшасы деген сөз емес. Бұл сол жерде спонсорлық көмек арқылы
оқу ақшасы өте аз, бір жылға 100 мың теңге, теңгемен шаққанда. Қазір енді рубльдің түсуіне байланысты қазір 60 мың төңірегінде. Бітіргенде халықаралық дәрежедегі Ресей Ислам институтының теолог маман деген диплом алады. Осы алдағы жылдан бастап магистратура ашылады деп отыр. Магистратураға да біз өзіміздің кандидатурамызды ұсынғымыз келеді. Қазақстаннан 200-ден астам студент оқиды екен. Осы жерде Marathon Education деген Алматыда бір арнайы фирма бар, сол арқылы оқитын студенттер бар. Бірнеше жылдан бері оқып жүр екен олар. Сонымен біздің 25 студент қосылды. Дүниедан, бүкіл Азиядан, бүкіл СНГ-ден адамдар оқиды екен. Соның ішінде біздің студенттер өте жақсы. Арасында көпір өте жақсы. Менің мекемемде арнайы бір компьютерный класс құрылған. Компьютерге, интернетке мүмкіншілігі жоқ адамдар сол жерге келіп оқиды. 5 ноутбук, 24 сағат интернетке қосылған. Сол жерде барлық модульдарын, барлық емтихандарын, барлық тапсыруға мүмкіншілік. Әр сенбі күні біз негізі 5 күндік жұмыс жасаймыз. 6-шы күнгі жұмысымызды арнайы отбасымыздан бөліп, сол азаматтар үшін 6-шы күні сол жерде 9 сағаттай сабақ береміз. Өзіміздің мамандар бар, жергілікті мамандар бар, медресенің ұстаздары бар, барлығымыз бірігіп сол жерде сол кісілерге сабақ береміз.